Биыл қарашаның қабағы қатулы. Күзбен қыстың аралығындағы өтпелі кезең бұқараны қатырып, коммуналдық қызметтерді састырды. Қар көп түсіп, қаларалық бағыттардағы қозғалысқа шектеу қойылды. Қалашы 24 сағат тазаланды деген есепте де есеп жоқ. Күшейтілген режимге көшкен коммуналдық қызметтер көшеге құм сеуіп, қалың мұзды ойып жатыр. Сақтық шарасы жайлы толығырақ тілшіміз Сапарғали Қанат тарқатады. Мына қар асты мұз. Соның салдарынан Астанада алғашқы көктайғақтан құлап, жарақат алғандар саны артуда. Оның үстіне жауған қалың қар мен соққан жел тұрғындарды әбден әбігерге салды. Қазір қалада құм себу және тазалау жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Соңғы бір аптаның ішінде травматология бөлімшесінде адам қарасы көп. Дәрігерлер шамадан артық жұмыс істеп жатырмыз. Жарақат алғандар бірінен соң бірі келуде дейді. У нас сейчас в основном увеличение идет уличный. Қазір бізге көшеде құлап жарақат алғандар көбірек келіп жатыр. Тұрғындар алғашқы көктайғаққа әлі үйренбегендіктен жиі құлауда. Мәселен, 25 адамға арналған орында 32 адам жатыр. Дәрігерлер бірнеше күннен бері күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Травмпунктов много обращений. Зардап шеккендердің бірі Ернар Балықбай. Айтуынша жол үстіндегі мұздан тайып, қолын жарақаттап алыпты. Мен бүгін таңертең күн суып жер көктайғақ болғандықтан, таңертең далаға шығып, жол үстінде аямды ыңғайсыз басқандықтан құлап түстім. Міне көріп тұрғандай қолым жарақаттап алдым. Енді өз адам өз денсаулығы бірінші орында болғандықтан, сіздерге әр қадамдарыңыз абайлап басуларыңызға кеңес беремін, сақ болыңыздар. Астана ақмамбыққа оралғалы бері қалада қар тазалау жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Мәселен, бүгін 2000-ға жуық жұмыскер қолына күрек ұстап, 1000-ға жуық техника жұмылдырылған. Бүгін мысалы сағат 3-тен шығып, МТЗ щеткаларды қар тазалауға шығарғанбыз. 2 штук. Біреуі Жеңіс Бөгенбай көшесі, біреуі Сарыарқа Сейфуллина Желтоқсан Әуезова көшесіне. Екі МТЗ-мен шыққанбыз, сосын сағат 5-те мынандай екі мини погрузчиктер шыққан. Қар жау басалғанда, сонда біз уже парковка тазалаймыз, бордюр жағын тазалаймыз. Қазір тек қана остановка и пешеходный переход. Адамдар қаламасын деп сол. Қазіргі таңда қаладан 20 мың текше метр қар шығарылыпты. Ал көше қарларынан бөлек пик иелеріне тұрғын үй шатырларындағы мұз бен қарды тазартуға арнайы тапсырмалар берілген. Айта кетейік, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қатысты барлық сұрақтар бойынша Айкөмек орталығына хабарласуға болады.